Айбек Асқарбекұлы. Өмірзая фильм арқылы қоғам дертімен күрескіміз келеді. Біз Атырау облысы Дінстер басқармасымен бірлесіп және де Атырау облысы әкімдігімен жалпы Атырау облысындағы құзырлы орындармен бірігіп жұмыс жасаймыз. Шапағат деструктивтік неағымдардан жапа шеккендерге көмек орталық қоғамдық қоры сол осы аталған орындардың барлығымен бірлесіп жұмыс жасаймыз. Негізі қордың құрылғаны 2011 жыл, бірақ 2010 жылдан бері қарай қарқынды жұмыс жасап келе жатыр. Енді біздің Шапағат қорының арнайы тапсырысы бойынша өткен жылы Өмірзая деген 5 сериялы фильмнің тұсаукесері болатын, осы дін тақырыбында өзекті мәселелерді көтерілген осы Өмірзая фильмінде қамтылды. Бұл жерде ауылдан шыққан екі жас бала, екеуі де қарапайым отбасынан шыққан, соның екеуі қалаға келгенде оның бірі ауылда, екеуі де қарапайым отбасында дүниеге келсе де бірі азда болса діни сауаты бар, бірі діни сауатсыз, яғни кәдімгі светский дейміз ғой, сондай ортадан шыққан бала. Осы екеуі қалаға келген кезде қалада жаңағы діни сауатсыз жастардың ортасына тап болады, сосын жаңағы дәстүрлі емес діни бағыттың өкілдерінің ортасына тап болады. Осы кезде діни сауатты бала өзін өзі арашалап алып қалады, ал діни сауаттыдан жұрдай бала бұл өзін өзі арашалап алып қала алмай солардың жетегінде кете барады. Осылайша ол ауылына мүлдем ат ізін салмайды, ауылындағы ата анасының кәпір деп есептейді, олар намаз оқымайды, яғни олардың баршасы кәпір деп, және тіпті өзінің туған атасының жаназасына бармайды. Намаз оқымаған адамды кәпір деп есептеп, кәпір деген адамның жаназасына баруға болмайды деп осындайға дейін. Яғни біз кинода осы мәселелерді көтердік, және де оны қалай сол санасынан қалай арашалап алуға болады, оны қалай айықтыруға, сауықтыруға болады, осыны осы фильмде көтердік. 5 сериалы фильмнің ішінде бұны дәстүрлі діни бағытты үйрету арқылы және де діни сауатын арттыру арқылы, яғни қазақ айтады ғой, уды у қайтарады дейді, оған тек қана тия беріп қайтара алмаймыз ол балаларды. Біз осындай бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Шапағат деструктивтік неағымдардың жапа шеккендерге көмек орталық қоғамдық қоры, орталығымыз осы бағытта жұмыс жасап жатыр 2 жылдан бері. Біздің орталығымызға әрине ол мен дәстүрлі емес діни бағытта жүр екенмін, мен адасып жүр екенмін деп ол өзінен өзі келмейтіндігі бесенеден белгілі, әмбеге аян. Сондықтан біз оны не істейміз, ата аналар арқылы, арнайы қызмет өкілдері арқылы, туған туыстар арқылы біздің қоғам орталыққа келді ма, келген күннен бастап біз оның артынан жеке жұмыс жасауға тырысамыз. Үйіне барамыз, жұмыс орнымен байланыс жасаймыз, жаңағы байланыстың түр түрін онымен дамыту керек. Яғни оған өзіміздің жақын екенімізді, өзімізді оны жек көрмейтінімізді, сен осы қоғамға керек екендігін оған сезіндіру арқылы және де дұрыс діни ақпаратты миына сіңдіру арқылы оны біз арашалап алуға мүмкіндіктер болады. Біз қазір жаңағы ата аналармен бірігіп жұмыс жасап жатырмыз дедік. Ата аналармен бірігіп олардың жағдайларын үнемі біліп отырамыз, қандай жаңағы реакциялар болып жатыр. Біз өзіміздің орталығымыздан шыққан діни әдебиеттер, жаңағы діни материалдарды тарату арқылы, соларға беру арқылы, оған өзіне беріп қана қойсаңыз ол өзі көрмейді оны. Оны ол дұрыс емес түсінік деп қабылдап тұр, өйткені миында сондай информация, сондай ақпарат бар. Менің басында ғана дұрыс деген ақпарат болғандықтан оны біз ата аналарына береміз. Міне, құрметті ата ана, сіз мынаны балаңызға шынайы жаныңыз ашса бірге отырып қараңыз, балаңызға түсіндіріңіз. Өзіңіз де түсінесіз, балаңыз да дұрыс нәрсеге көз жеткізеді. Яғни балаңыз сізден қорыққанынан, сізді сыйлағанынан сізбен бірге отырса да мынаны қарайды. Ал бұны қарағаннан кейін басындағы дұрыс емес ақпарат дұрыс ақпаратқа ауысады. Осыны біз қолға алып жатырмыз.